Tamızdın 2-nji jeksenbisi kuruluşlar günü. Bıyıl ataulu data aydın 13-nji jıldızı men tuspa-tus kelip tur. Merekege oray bugün oblıs ortalığında dästürlü türde saltanatta jıyın öttü. Petropavl kuruluş ekonomikalık koljinde sala ökildöri bas kostu. Oblıs äkiminiñ orınbasarı Sätjan Abdalıyev öñirde kuruluş salasının karkında damıp jatkandığın alğa tarttı. Oblasti realizowывается значимые большие проекты. Облысымызда түрлі экономикалық бағытта ірі жобалар жүзеге асырылуда. Үш емхана салынып жатыр. Оның екеуін биыл ашуды жоспарлап отырмыз. Мектептер, дене шынықтыру, сауықтыру кешені мен хоккей корттары да бой көтеруде. Облыс орталығында спорттық орталықтың құрылысы басталды. Шаһармен қатар аудандарда да көп қабатты үйлер тұрғызылуда. Кейін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінен келген арнайы марапаттар өз иелеріне табысталды. Василий Бердюков 16 жылдан бері Альфа Север серіктестігінде тас қалаушы болып еңбек етеді. Бұл мамандықтың қырсығын әскерде жүріп меңгерген. Қаламызды көркейтуге қосқан еңбегі үшін бүгін жерлесімізге министр Марат Қарабаевтың алғыс хаты берілді. Организация Альфа Север. Серіктестік құрылғалы осы компанияда жұмыс істеймін. Алғашқы тұрғызған нысанымыз Спутник дүкен артындағы 7 қабатты үй. Содан кейін балабақша мен өзге де нысандарды салдық. Қалалық мәдениет үйінде жөндеуге қатыстым. Жұмысым ұнайды, жалақы уақытылы беріледі. Аға буын өкілдерімен бірге салаға енді ғана қадам басқан жастар да құрмет қошеметке бөленді. Мәселен, облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының бас маманы Арыстан Қайыржан облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Азаматтың құрылыс бағытында 2 жылдық тәжірибесі бар. Тәжірибем 2 жыл болса да, осы облыс әкімдігінің еңбегімді бағаландығына рахметімді айтқым келеді. Мердігерлердің атқарған жұмыстарының көлемін санау, нысандарды қадағалау, жұмысшылар санын қадағалау, сондай жұмыстарды атқарамыз. Құрылыс саласы негізі жобалаудан басталады ғой, сол жобалау жұмыстары ұнағандықтан ба, және құрылыс процестері түрлі болғасын ба, сол жағынан ұнағандықтан таңдадым. Жалпы кәсіби мерекелері қарсаңында бүгін 32 маман марапатталды. Оларға министрлік пен облыс басшылығы атынан жолданған түрлі дәрежедегі хаттар мен грамоталар берілді. Азыр Айтпаев, Александр Янсын, МТРК.